бір кітапты ұсыну керек болса оқуға мен прозашы ретінде Мұқтар әуезовтің абай жолын ұсынар едім өйткені мұхтар әуезовтің абай жолы біздің қазақ әдебиетіндегі ең көркемі биік ә, көркемдік деңгейі биік шығарманың бір ғана емес бір заманда оны қаныш сәтбаев 19 шы ғасырда қазақ өмірінің энциклопедиясы деп атаған неге біз бұл кітапты ұсынамыз Өйткен ең алдымен біз ә, өзіміз шыққан тегімізді білуіміз керек қазақ екенімізді сезінуіміз керек қазақтың қандай халық екенін білуіміз керек Мені соны білдіретін кітап бірден бір осы Ә, абай жолы абай ә, жолында қазақтың дәстүрі де жатыр өнері де жатыр тарихы да жатыр туысты қарым жатыр білімге деген ұмтылыс жатыр бір сөзбен айтқанда абай ә, ә, біздің егер ең ұлы данышпандарымыздың бірі болса сол данышпан қазақ ортасынан қалай тәрбиеленіп шықты қалай өсіп жетіліп шықты мұхтар өзіп осыны дәлелдеген осыны көркем бейнелеп берген сондықтан да бұл кітапты қайта қайта оқу керек мен өз басым алтыншы класста бірінші рет оқығанмын одан кейін оныншы сыныпта емтихан тапсыру керек болған қайталап оқыдым одан кейін үшінші рет студент кезімде жоғарғы оқу орнында емтихан тапсыратын болған кезде қайталап оқыдым одан кейін есейгеннен кейін қызмет істеп жүрген кезде төртінші рет қайталап оқыдым әр қайталап оқыған сайын мен оның жаңа қырларын аштым ал қазір осы хабарға дайындалу үстінде ашып көріп едім әлі де ашылмаған қырлары бар сияқты неге ол өйткені бұл кітап ең биік саналы адам туралы ең биік саналы кө... сүреттер жазған кітап сондықтан да оқырман да өзі ө, есейген сайын білімі толыққан сайын өмірді көрген сайын осы кітапты оқығанда оның қоштайтын дүниелері көбейеді оның оның астарын сөзінің астарын жалпы суретін түшсіне бастайды бұрынғыдан да мықты түсіне бастайды